Халқаралық сарапшылар Шымкенттегі сайлау күні олқылықсыз өтіп жатыр дейді. Дәл қазіргі уақытқа дейін сайлау учаскелерінде заң бұзушылықтар орын алмаған. Тақырыпты тілшіміз тарқатады. Халқаралық байқаушылар бүгінгі күн білек сыбана жұмысқа кіріскен барлық сайлау орындарын аралап, науқанның заңдылығын саралап, сүзіктен өткізуде. Сағат 9-дан бастап бірнеше сайлау учаскелерін көріп шықтып, әрине сайлау учаскелерінде кемшіліктер жоқ. Турысын айтқанда, сол жерде сайлау учаскасының мүшелері, сайлау учаскасының күзетшілері, барлық учаскелер, біз айланған сайлау учаскелерінде өздерін жұмыстарын толық анықтап атыр. Сайлауға қатысып өз таңдауын жасаушылар бүгін белсенді. Мәселен, Шымкент қаласы Қаратау ауданына қарасты нөмір 278 сайлау учаскесіне келушілер көп. Солардың бірі Нулифар Ярметова. Мен сайлауға өз таңдауымды жасаймын деп келдім. Бұл сайлау әр халықтың маңызды мәселесі. Иә, халықтың дамуына үлесімді қосқым келеді. Әрине, әр уақытта үлес қосып жүреміз. Биыл мегаполисте сайлаушылар саны 50 мың азаматқа артып отыр. Яғни 617 мыңнан астам азамат дауыс беру құқығына ие. Әр учаскедегі тәртіп бақылаушылардың жіті назарында. Учаске өз уақытында ашылып, дауыс берушілер келіп, дауыс беріп жатыр. Ешқандай заң бұзушылықтар әлі байқалған жоқ. Сағат 8-ге дейін, 20:00-ге дейін сайлау болады. Дауыс беріңіздер. Әлі ешқандай заң бұзушылық байқалған жоқ. Әділ өтіп жатыр сайлау. Мегаполис мәртебесіне ие қала жұртшылығы қай кезде де саяси шараға бейжай қараған емес. Бұл жолы сайлауды өткізу үшін шаһарда 312 учаске жасақталды. Олардың 19-ы жабық мекемелерде. Кенжехан Дүйсенбі, Әли Мәлік, Нұржан Ақжолов, жаңалықтар.